Сәлем балақай. Бүгін сені өзінің сабақтарында көргеніме өте қуаныштымын. Әліпби сабағынан 55-ші сабақ дыбысы және әріпімен танысатын боламыз. Оқулығымызды ашамыз. Оқулықты ашқан кезде біздер әріпінің баспа түрдегі жазуын және жазбаша түрдегі жазуын көреміз. Астында ермексаздан әріпін жасап көрсет деген. Және оның жанында суретті көруге болады. Екі балақай тұр. Бұның бірінің аты Ізет, оның қасындағы інісі. Інісі екеуі санамақ ойынын ойнады. Ізеттің қасында тұрған бұл інісі. Іні, кәне іні деген сөзді буынға бөлейік. Іні. Екі буыннан тұрады. Екі дауысты дыбыс және бір дауыссыз дыбыс бар. Үш әріп, үш дыбыстан тұрады. Дауысты дыбыс. Келесі астында берілген сөздерді бірге оқып шығайық. Іл, біл, ін, іні, ілім, білім, кілем, ілмек. Әрпіне қатысты сөздерді оқып шықтық. Әрпі сөздің басында, ортасында және соңында кездеседі. Келесі астындағы санамақ мәтінін оқып шығайық. Ізет інісімен санамақ ойынын ойнады. Ізет бір білім деді. Ал інісі екі елім деді. Балалар санамақты ұйқасқа құрды. Санамақ мазмұнды шықты. Бұл жоғарыдағы суретке қатысты. Балақай, сен өзің қандай санамақ түрлерін білесің? Есіңе түсір. Оның астында жұмбақ берілген. Кәне бұл жұмбақты шешіп көрейік. Бойы бір қарыс, сақалы екі қарыс. Кәне бұл суреттегі зат, осы затты жасырып тұр. Бұл не? Бұл жүгері. Кәне буынға бөлейік. Жүгері. Үш буыннан тұрады. Үш дауысты дыбыс, үш дауыссыз дыбыс бар. Алты әріп, алты дыбыстан құралып тұр. Балақай, бұл жердегі мәтінді және сөздерді әдемілеп, мұқият оқып жаттық. Бүгінгі дыбысы және әрпіне қатысты тапсырмалар аяқталды. Келесі сабақта кездескенше.